Нұротан партиясының депутаттық фракция мүшелері облыстағы кәсіподақ жетекшілерімен кездесті. Жиында еңбек заңнамаларының сақталуы, ұжымдық шарттың орындалуы және жұмысшылардың қауіпсіздігі мен жалақы беру мәселесі сөз болды. Бүгінде облыс бойынша жұмыспен қамтылған адамдардың 30% ғана кәсіподақ ұйымына мүше. Кәсіподақ еңбек адамының мүддесін қорғайтын қоғамдық институт екенін ескерсек, барлық мекемелерде кәсіподақ ұйымдарын ашып, ұжымдық шарт жасау маңызды. Жұмыстық шартта еңбек заңнамасында талаптардан жоғарылатылған талаптар, яғни жұмыскер үшін қажетті қолайлы жағдайлар, әлеуметтік қолдау шаралары қарастырылған болса, әкімдігіне бұл мәселемен жаңа шаруашылық ұйымдарда, кәсіпорындарда ұжымдық шарттың жасалуын аудан әкімдерінің жұмысын бағалау көрсеткіші ретінде қарастыруды сұрадық, ұсыныс жасаған болатынбыз. Дегенмен енді көптеген мәселелер енді өзіңіз науқан фракцияда айтылып отқан, көтеріліп отқан мәселе болғандықтан оларда аудан әкімдері ұжымдық шарттың жасалуын және оның бақылауын орындап жатса бұл көптен көмек болар еді деп есептейміз. Жұмысшылардың құқығы мен мүддесі қаншалықты қорғалып жатыр деген сауалға тоқталсақ, жыл басынан бері аймақтағы кәсіпорындар мен мекемелерге 114 тексеру жүргізілді. Нәтижесінде 161 заңбұзушылықтан анықталып, 27 жеке және заңды тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылған. 2019 жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 337-ден 114-ке азайып отыр. Нұсқамалардың да заңбұзушылықтың өрескел заңбұзушылықтар талаптарда ол азайып отыр. Ол тексерудің азаюының басты себебі Қазақстан Республикасы президентінің 26-19 жылы Қазақстан Республикасының тексерулерді және профилактикалық бақылау және қадағалау барып жүргізу мораторий енгізуіне байланысты 2023 жылға дейін мемлекеттік еңбек инспекторы тарапынан тек қана облыс әкімінің шешімімен ғана жеке кәсіпкерлік субъектісіне тексеру жүргізіледі, яғни ол мынау әлеуметтік желідеге шығып кеткен әлеуметтік ошақ картасына енгізілген жалақыдан беру фактісі ұжымдық арыз бойынша ғана тексеру жүргізіледі. Қалған жағдайларда тек қана бұлар сот органдарына немесе келісу комиссиясына жеке еңбек дау ретінде танылған басқа да даулар бойынша сотқа ғана шағымдану арқылы өзінің мүдделерін қорғау құзыреттіліктері бар. Мамандардың сөзінше аймақта еңбек саласындағы ахуал тұрақты, әлеуметтік еңбек даулары орындалмаған, бірақ жұмыскерлерге уақытылы жалақы бермеу мәселесі көтерілуде. Мәселен, биылдың өзінде 16 кәсіпорынның 4631 кәсіпкеріне 616,5 миллион теңге көлемінде жалақы қарызы төленді. Жалпы жұмысшылардың қауіпсіздігін сақтау, қысқартуды болдырмау секілді мәселелер кәсіподақ пен еңбек саласындағы бақылау басқармасының басты назарында. Әкімдер Жолтаев, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.